Қаламыздағы емханалар елді жаңа жүйеде қабылдауға көшті. Осыған дейін халық есік алдындағы қызметкерлерге жүгінсе, енді электронды жүйеге үйреніп келеді. Барлығы да бармақ басты көз қыстылықты азайтып, уақытты үнемдеуді меңгеріп алған. Денсаулық саласындағы цифрлық жаңашылдықтардың тағы бірі даму қосымшасы. Ұялы телефонға қондырылатын жүйені бүгінгі таңда бір емхананың өзінде 10 мыңнан астам жан қолдана бастаған. Бір жылдан астам уақыт қолданып жатырмын. Бірден үйреніп кеттім деп айта алмаймын. Осы жақта қызметкерлер маған көмектесті. Және де бұл өте мен үшін өте ыңғайлы. Үйде отырып, жұмыста отырып, осы приложение арқылы дәрігердің қабылдауына жазыла аламын. Көп уақытымды үнемдейді бұл. Және де өзімнің барлық анализдерімді, барлық медициналық өзіме қажетті ақпараттардың барлығын осы приложение арқылы көре аламын. Мен үшін өте ыңғайлы. Емханаларда педиатриялық учаскелер қатары көбейді. Нәтижесінде әр дәрігер 500 баланы қарауында қалдырып отыр. Айта кетейік, осыған дейін олардың саны 1000-ға жуық еді. Бірақ мамандар бүгінде балалар дәрігерлерінің тапшы екенін айтады. Педиатрлық учаскі бізде осында ашылды. Және де Аткормса қозбадам 97 мекеннен ашты. Педиатр дәрігерлерінің тапшылығы шамалы бар, басқа біз дәрігерлеріміз түгел. Бізде енді қазіргі таңда тағы да учаскі ашатын болсақ, бізге бір екі маман керек. Осыған дейін науқастар тегін дәріні алу үшін қаладағы дәріханаларды аралап келсе, енді емхана ішінен таба алады. Айта кетейік, бүгінде оның 13-і жұмысын бастап кетті. Ал тегін медициналық көмекті алатындар бұдан былай ұзын сонар кезекке тұрмайтындарына қуанышты. Бір жылдай болды осы жерден дәрі басқарма. Тегін дәрі. Тіркеуде тұрамыз. Иә, тіркеуде тұрамыз. Енді қыздарымыз жасылда бәрі жылдам жұмыс істеп жатыр ғой болғанда керек мысалға. Мен енді бұл жерде мен жаңағыдай дәрі жақтан беріп жатқан ешқандай мен не айта алмаймын, дұрыс емес деп айта алмаймын. Себебі уақытында өзі звондайды. Атаусында дәрі беріліп жатыр, дәрі келді, алып келдің деп звондайды. Сондай ақ бұған дейін емханаларда ата-аналар қабылдауды кезекке тұрып күтетін еді. Сол уақытта балалардың көңілін аулау үшін қазір балалар бөлмесі ашылып отыр. Дәрігерлер сәбилердің онда түрлі ойыншықтармен жұбанатынын айтады.